Өңірде алғаш рет шексіз аспан әуе шарлары фестивалі өтті. Қала тұрғындары мен қонақтары көкке қалықтаған қызылды-жасылды шарлардың көркем көрінісіне куә болды. Естен кетпес ерекше кеште қолөнер бұйымдарынан көрме жасақталып, түрлі шеберлік сабақтары ұйымдастырылды. Эстрада жұлдыздары ән шырқады. Өткен демалыс күндерін ақтөбеліктер асыға күтті. Өңірде алғаш рет әуе шарлары фестивалі өтетін естіген жұрт ипподромға таңертеңмен жиналды. Мұнда келушілерді тек шексіз аспан ғана күтіп тұрмаған еді. Қолөнер шеберлерінің түрлі бұйымдары, шеберлік сабақтары және балалардың көңілін аулайтын аниматорлар да осыннан табылды. Қала шетінде ұйымдастырылған шараға тұрғындардың көптеп жиналуының басты себебі әуе шарлары барлығы 10 шар 25-тен 75 метр биіктікке дейін көтерілді. Бұл ақтөбеліктер үшін таңсық демалыс түрі. Бұрын соңда ашық аспанда қалықтаған түрлі түсті шарды көрмегендер ерекше әсерге бөленді. Әсіресе балалардың қуанышында шек жоқ. Әуе шары қаттынады. Былай биікке көтерілгенде бүкіл Ақтөбенің қалаларын, үйлерін, ғимараттарын көруге болады. Және де шарға мінген кезде кішкене қорқыныш сезімі пайда болады. Бірақ оны артынан жеңуге болады екен. Маған ұнады бүкіл ғимараттарды көрдім. Күшті, қызық. Тағы мінгеліп тұр. Осындай жиындарды көп жасап тұрыңыздар. Қазақстанның халықтарына, балдарына, міне бәріміз мәз болып келіп жатырмыз, жоғарға көтеріліп жатырмыз. Бәрі ерекше әдемі болып жатыр. Көп-көп рахмет. Ұйымдастырушылар іс-шараны жыл сайын дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Бұл өңірдегі туристік ахуалды жақсартуға оң ықпалын тигізеді деп есептейді. Батыс өңірінде ол алғаш рет өтіп жатқан осындай ірі іс-шара. Оның басты мақсаты Ақтөбе облысының өңірінің туристік әлеуетін дамыту. Осы іс-шараға басқа өңірлерден, басқа елдерден де туристер келіп жатыр. Енді біздің ойынша енді халық арасында қызығушылық танытса, бұл фестивальді біз жыл сайынға ауыстыру мүмкіндігі бар. Әуе шарларына ұшу үшін біз ақылы қылдық. 4000 теңге үлкендерге, 2000 балдарға барлық жиналған қаражат Мұхтас Сағындықова Жансе деген қызға, оның операциясына отаға жіберіледі. Қазіргі таңда осы кісі операцияға ұшып кетті. Жалпы жиналатын қажетті қаржы көлемі 10 миллион теңге. Барлығы осы жерде жиналған қаражат осы қызға жібереміз біз. Ал кеш қарая концерттік бағдарлама басталды. Сахна маңы Мархаба Сәби, Мираш Жүгінісов пен Әміренің тыңдармандарына лық толды. Мерекелік концерт халықтың ықыласына бөленді. Назерке Өтеген, Николай Сырбов, Аманжол Айтмағамбетов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.